Саламатсыздар ма достар? Осы жерге WhatsApp қалай салады деген сұрақ қойды, соған жауап беріп кетейік. Ол үшін редактировать профиль дегенге кіреміз. Редактировать профиль дегеннен кейін міне осы сайт деген жерге бір сайтты саламыз. Ол сайтты қазір видеоның астына тастап кетемін және комментарияға закрепить етемін. Міне https://api.whatsapp.com/sendfont. Міне, осы тимболадыдан кейін өз номеріңізді жазасыз. Өз номеріңізді жазғанда +7 +8 емес, тек қана 7, одан кейін өз номеріңізді жазып кетесіз. Және ACB деген жерге өз қалауыңыз бойынша бір сөз жазып кетуге болады. Кейбіреу білмейді бұл не сайт екенін, сондықтан ACB-ге осы өз қалауыңыз бойынша жазып кетесіз. Мысалы, мен осылай жазамын. Міне, WhatsApp деп жаздым. Иә, осыны төменге жаз деген сияқты, және осы көкке басамын. Номерді жаздым. Міне осы жерге, яғни сайтты орнаттым, номерім жаздым, WhatsApp деп белгілеп қойдым. Енді осыған басамыз міне. Көкке, яғни сохранить ету керек. Болды. Енді көрейік. Міне осы жерге басамыз. Яғни WhatsApp деген жазуға. Бастық. Болды. Болды. Сізге кетіп келген адам жаза алады міне. Бұл танымайтын нөмір, оған жазбай қойыңыздар. Себебі бір, яғни бір маникюр компаниясы маникюр жасайды. Және мысал ретінде алдым. Компания болғаннан кейін өз жазуыңызды жазуға болады. Ойлаймын, кішкене болса да көмегім тиді деп. Құрметті достар, бұл мен айтып кетіп кеттім, ресми түрі болатын. Және егер сіз бана мен жазып кеткен сайт ыңғайсыз болса, сіз осы wa.me және өз номеріңізді жазып кетесіз. Мен қайталап алыңыздар және скриншот түсіріп алыңыздар, өздеріңізге керек болар. Қалауыңыз бойынша мен инстаграмда жазылуға болады. Мен әр жерде қыдырып әр жерде жүремін. Соған өздеріңіз, егер менің өмірім сізге бір қызық болса, бір себеппен сіз маған жазылуларыңызға болады. Және сіз инстаграм туралы көп білгіңіз келсе, осы біліп жүремін де инстаграм туралы видеолар деген бар. Өзіңізге көп білмеген жауабыңызға сұрақ таба аласыздар. Біліп жүремін жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз.